Жетісу облысында нөсер жауынмен күннің күрт жылынуынан таулы аумақтағы мұздықтар ери бастады. Салдарынан өзендерде су деңгейі көтерілді. Мамандардың мәліметінше қазір Қараталдан секундына 174, ал Көксудан секундына 332 текше метр су ағып жатыр. Қазселден қорғау мекемесінің қызметкерлері аймақтағы 60 шақты тоспа мен гидробекетті тәулік бойы бақылауға алған. Төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері ағын сулар қауіпті деңгейге жеткен жоқ, орташа көлемде қалып отыр дейді. Дегенмен күн райының жаңбырлы болуына байланысты тұрғындарға таулы аймаққа шықпау керектігін ескертеді. Су деңгейінің көтерілуіне байланысты қазіргі таңда департамент және жергілікті атқарушы органдармен бірлесіп өзен арналарын бойын комиссиялық тексеру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Әзірге жаңағы су тасқын жағдайлары қаупі жоқ.